давай попозже. Добрый день. Сәлеметсізбе. Добро пожаловать в наш отель. Чем я могу вам помочь? Кешіріс, менің досым осы ғана ғойда жатырет. Соған жолығуға келген. Не поняла. Досым 307-ші бөлмеде жатыр. Осында кел деген. Келген білдірейін десем, телефонымның қуаты сөніп қалды. Извините, вы можете по-русски говорить? По-русски болғанда сәл-сәл түсінемен, бірақ жеткізуім қиында өт. Я вас не понимаю. Қазақсыз бе өзі? Да, я казашка. Қазақша мүлдем түсінбейсіз бе? К сожалению, не понимаю. Меня здесь друг. Здесь... Извините, какой друг? Жарай, осында тұра беріңші, өзі де түсіп қалатын шығар. Welcome to our hotel. Hello. What is your number? 20. Okay. Wait a minute. Good vacation. Thank you. Шымкент керемет қала екен. Мен басқаша естіген едім. I'm sorry. I didn't understand. Шымкент супер қала дедім. Да, Шымкент супер, да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Сіз қазақша сөйлей аласыз ба? Арені. Кімнен нанан жесе, суның хайнан айтасын деп, жай-жай үйгем жатып. Ендеше, мына қарындасқа, менің досым 307-ші бөлмеде жатыр деп, аударып беріңші, өтініш. Қалай, қазақ қой? Өзің айтпайсыз ба? Болмай жатыр, өтініш аударып беріңші. Жарайды. His friend is in room 307. What to do? Не істеп кетіп жату. Досым шақырып берсін. Call his friend in room 307. Okay. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, мистер. Уа алейкум ассалам. Қандай көмегім қажет? Көмек керек жоқ. Қайтамен көмек тесіп жату. Қалайша? Мен Америкадан келіп, екі қазаққа аудармашы болып жату. Солай ма? Солай. I am sorry, mister. Okay. Go your number. Thank you. Кешіріңіз. Түсінбедім, бұл жерде не болып жатыр? 307-ші бөлмеде менің досым жатыр. Соны мына қарындасқа айтсам, қазақша түсінбейді. Сосын амал жоқ, америкалық жігітке аударып беруін өтіндім. Еңілік, сен қазақша түсінбейсің ба? Нет, Талгат Утегенович, я понимаю, но не могу говорить, поэтому стесняюсь. Енді түсінсең, неге шетелдік азамат екеуіңізге келіп, араларыңызға аудармашы болып тұр? Кешіріңізші, енді қайталанбайды. Сіз жаңа ғана қазақша мүлдем түсінбеймін деп жатыр едіңіз ғой. Әлде тек бастықтардың ғана сөзін түсінесіз бе? Айып етпеңіз. Кешірім сұраймын сізден. Сіз отыра тұрыңыз, досыңызды шақырып береміз. Айып етпеңіз. Еңілік, сенің көп тіл білгеніңнен не пайда? Өз ана тіліңді білмесең, өз тілімізді өзіміз құрметтемесек, басқалар қалай құрметтесін? Қысқасы былай, осы аптаның аяғында қазақ тілінен сынақ аламын сенен. Өте алмасаң, маған ренжіме. Түсіндім.